Түркістан облысы Келес ауданының дихандары биыл жыл бойына егістікке 3 рет көкөніс түрлерін отырғызып, одан мол өнім жинап алуды жоспарлап отыр. Былтыр жаңа әдісті тәжірибе ретінде сынап көрген олар табысты болған. Жердің бабы мен күн райының қолайлы кезеңін үйлестіре білген дихандар алдымен 40 қабат, одан соң картоп, ал ең соңында қызанақ пен қияр өсіріп көрген. Ғани Қалмаханның сюжетін көрейік. Ақпан айында ашық алқапқа егілген 40 қабат қазір жапырақ орай бастаған. Бұл көкөністің жылдам пісетін тұқымы. Жылыжайда өсірілген көшет жерге егілген соң 45 күнде пісіп жетіледі. Дихандар алғашқы егін ретінде әдейін 40 қабатты отырғызды. Өйткені ол ерте көктемдегі суыққа төзімді. Екінші егу тәсілі бұл бұршақты өндіргеміз. Мас, лобия деген жиып алып қойып, уақыт келгенде базарға өткізуге болады. Екіншісі, үшінші тәсіліміз ол күзгі егу тәсілі. Оған да жаңағы мына суыққа шыдамды өнімдердің түрін егеміз. Биыл 10 мың түп көшет өндірілді. Келешекте оның санын 2 миллионға дейін жеткізу мақсаты бар. Тағы бір ерекшелігі, көшеттер арнайы құтыларда өсіріледі. Бұл оны егістікке техниканың көмегімен отырғызуға мүмкіндік береді. Бұрынғыдай қол күшін қажет етпейді. Тамырымен бірге өскен көшет, тамыры жақсы өсіп дамыған көшет, ашық алқапқа егілгенде дамуы жақсы дамып, қысқа уақыттың ішінде пісіп жетіледі. Осы төңіректегі дихандар енді жаңадан жасақталып жатқан машина техникалық станциясының да қызметін пайдалана алады. Мұнда ғылыми жаңалықтарға негізделген тіркемелер мен агрегаттарды өздері құрастырып жатыр. Басты артықшылығы жерді қопсыту, өңдеу, көкөністі отырғызу секілді жұмыстар бір ғана техниканың көмегімен қабат атқарылады. Ерте өнім алу үшін күз айында бұл агрегаттың өзі бір жүрістің өзінде жерді өңдеп, қопсытпай аудармай топырақтың жоғары қыртысын. Сол өзі аударған бөлігіне минерал тыңайтқышты жолақтап салып өтеді. Бір маусымда жерден үш рет өнім жиып алу аграрлық сала үшін де шаруаға да тиімді болмақ. Өнім көлемі артады. Мақта егуге қарағанда 4-5 есе табысты. Енді аймақта өнімдерді сақтауға арналған қоймаларды көбейту міндеті тұр. Ол үшін арнайы аграрлы индустриалды аймақ құрылды. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.